Шағын кәсібімен елдің экономикасына үлес қосып жүргендердің еңбегі еленді. Бүгін ауыл партиясының мүшелері жиналып, еңбекте озат шыққандарды марапаттады. Сондай-ақ, бүгінгі форумда партияның қысқа және ұзақ мерзімдегі жоспарлары талқыға түсті. Ең бастысы, тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай тағайындалған парасат ордені, ерен еңбегі үшін және құрмет грамотасы партияның 4 мүшесіне табысталды. Олардың ішінде ауыл шаруашылығы саласында көп жылдан бері еңбек етіп, елдің дамуына сүбелі үлес қосып келе жатқан азаматтары бар. Өз күшімен, өз еңбегімен жаңағы, сол жаңағы ұжымды ашып, ұжымды басқарып, әжептәуір дәрежеге жетіп отыр, табыстары жетіп отыр. Ол енді біздің жалпы экономикаға келтіріп отырған өзінің үлесі емес пе?